Бихан Құрманалиева бодан елді ағартуға атсалысқан атасын қазіргі ұрпаққа дәріптеп келеді. Ақсамайлы әжей алаш арысы Садық Аманжоловтың аталас немересі. Заманда заң саласын жетік меңгерген қайраткер қызыл жендеттермен күресіп өткен, алаш партиясын құруға ықпалдасқан. Бірақ тарпаң тағдыр тезіне түсіп ақыры халық жауы атанған. Қазақтың күн көріп отырған малын алса, олар аштан қырылатынын білді ғой оқыған азаматтардың барлығы. Олардың барлығы қарсы болды. Сол кезде халық жауы деген қара тізім келінді ол кісі. Қазақты қан қақсатқан қасіретті кезеңде 3 миллиондай қандасымыз ажал құшқан. Олардың 1 миллион 700 мыңы ашаршылықтан шейіт болды. Тағы 100 мыңнан астам адам ату жазасына кесілген. Қарағайлы бағына бүгін солардың ұрпақтары жиналды. Олар азалы кезді аза тұтып, ашаршылық құрбандарына арналған ескерткіштің ашылуына куә болды. Елбасының тікелей тапсырмасына сәйкес өткен жылы біз осы ескерткішті жасауға байқау жариялаған едік. Оған жалпы саны 21 жоба түсіп, көпшіліктің арнайы мамандардың талқылауына ұсынылды. Астанадағы мемлекеттік комиссиясының ұйғарымен жобалардың ішінен баласын кеудесіне қысқан ана бейнесі жеңімпаз деп танылды. Аштықтан бұратылған болашағын өз сәбиінің құшақтаған ананың қайғылы халі сол кезеңде өмір мен өлімнің арасындағы қазақ халқының басынан кешкен талайлы тағдырын шынайы бейнелейтіндей. Ашылғалы отырған ескерткіш өскелең ұрпақтың жазықсыз шейіт болған ата-бабалар мен аналардың рухына бас иіп, тәуелсіздіктің тәттілігін, азаттық пен бейбіттің өмірдің баға жетпес байлық екенін ұғына білетін киелі орын болсын деп тілейміз. Бұл ескерткіштің мәні өткенде рухына тағзым, ал болашақ үшін тағылым. Монумент қола мен граниттен құйылған, биіктігі 3 метр. Оны жасауға 3 бірдей сәулетші атсалысыпты. Бодандық бұғауына байланған бабалардың бағзы күйі осы образға сия кеткен. Ана деген қазан-ошақтың иесі ғой. Сол себептен астына қарасаңыздар, қазан-ошақ бейнеледік. Ол жерде төңкерілген қазан. Төңкерілген қазан деген өзі жоқшылықтың, ашаршылықтың белгісі. Сол себептен төңкерілген қазан символ ретінде таңдалды. Есіл елдің еңкілде еңіреген зарлы кезі қазақ тарихына жаралы жылдар болып жазылады. Өйткені қаратаңдақ пен репрессия тұсында халықтың жартысынан көбі жойылған еді. Бұл қастандық геноцидке бағланса керек. Атылып кеткен кезінде халық жаулар болған қазақтың ұлыларының қыздарының өздері азайып, жылдан жылға азайып бара жатыр мысалы үшін. Кезінде осы Алматы қаласының өзінде 6 мыңнан астам ұрпақтар бар еді, қазір санаулы жылдан жылға азайып келе жатыр. Саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні елбасы пәрменімен бекітілген. Қазір Астанада ақжем ашаршылықтан көз жұмғандарға арналған ескерткіш пен Алжир мұражай кешені бар. Ал Алматы облысында қаратаңдақ құрбандары мен репрессияға ұшырағандарға монумент қойылған. Дастан Сейілханұлы, Қанат Кигізбаев, Алматы телеарнасы.